Өмірді сақтандыру деген ұғым қазақстандықтарға жат ұғым емес. Бұл бағытта Халық Лайф компаниясы қаржылық қызмет көрсету бағыты бойынша көш басында. Саладан саңлау тапқандарына да бірнеше жыл болған. Халық банкының қарамағына кіретін Халық Лайф өмірді сақтандыру компаниясы облыс орталығында қаржылық сауаттылықтың қыр-сыры атты семинар өткізді. Мемлекет тарапынан отбасының деңгейіне сай 5-7% дейін субсидияланады. Ал Халық Лайф 8% бастап. Яғни банктың депозитімен салыстырғанда біраз айырмашылықтар бар. Бір минималдық сомманы сала отырып, бірнеше жылдан кейін немесе ол ер азамат отбасын азырайтын, немесе әйел азамат маңызды емес өмірден өтетін болса, онда сомманы бірнеше еселеп алады. Яғни депозиттан басты айырмашылығы сол, соны біз қазақ халқына жеткізуіміз керек. Яғни өмірді сақтандыру ол ең үлкен былай портфель десек болады. Жалпы айтқанда сақтандыруға салған ақшаңыз инвестицияланып өсіп отырады. Тіпті әлемнің қай нүктесінде жүрсеңіз де өміріңіз сақтандырылады. Зұлқарнай Ермұратұлы, Мұрат Әбілмәжит, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.